Сирия келіссөзі. Астанада Сирия келіссөзінің 8 кезеңі өтті. Келіссөзге Сирия үкіметі, Сирия оппозициясы, Ресей мен Иран және Түркия өкілдері қатысты. Тараптар тұтқын алмасу, ЮНЕСКО қорғауындағы ғимараттарды минадан тазарту туралы келіскен. Біздің алдымызда билік тармақтарының өкілеттерін қайта бөлу міндеті тұр. Билікті бөлу. Конституцияға өзгеріс енгізіліп, Назарбаев үкімет пен парламентке 40-қа жуық өкілеттілікті бөліп берді. Президент үкімет пен парламенттің рөлі артады деді. Кей сарапшылар мұны елдегі билік транзитінің басы деп атады. Универсиада. Алматыда өткен қысқы универсиадаға Қазақстан 51 миллион доллар жұмсады. Женгпаздар мен бәпкерлерге 2 миллион долларға жоқ сияқы берілді. Қазақстан универсиада женгпаздарына ақшайлы сылық беретін жалғыз ел. Жоспарланған 30 мың туристің 2 мыңын астамы ғана келді. Латын әліпбиіне көшу. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен қазақ тілі латын әліпбиіне көшу процесін бастады. Әліпбидің екі нұсқасы ұсынылғанымен нақты шешім әлі шықпады. Бірақ телеарналар мен әкімшілік мекемелер атауларын латын қарпінде жаза бастады. Экспо 2017. Қазақстан Астанадағы Экспо көрмесін ұйымдастыруға 3 миллиард доллардан астам қаржы жұмсады. Ал 9 маусымда Астана Экспо 2017 компаниясынан барлығы 10,2 миллиард теңге ақша жымқырылған деген айыппен 23 адам сотталды. Ал компанияның бұрынғы басқарма төрағасы Талат Ермегияев 14 жылға қамалды. Президент Назарбаев көрмеге жұмсалған қаржы қайтты деп мәлімдеді. Қазақ-қырғыз дауы. Қырғызстанның бұрынғы президенті Алмазбек Атамбаев 7 қазанда ел азаматтарына мемлекеттік наградалар тапсыру рәсімінде Қазақстан билігін сынады. Осыдан кейін Қазақстан Қырғызстанның кей тауарларына тыйым салып, шекарадағы тексерісті күшейтті. Кейін Қырғызстанның жаңа президенті Сооронбай Жээнбеков пен Назарбаев бәрін басынан бастауға келісті.